Сәлем қыздар, бүгін бізде өте жеңіл пирог, қазақша чизкейк десеңіз де болады. Сүзбеден дайындалғандықтан өте дәмді шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер және комментарияда пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Бізге қажетті 260 грамм ұн. Әрине, ұнның сортына байланысты 300 грамм алсаңыз да болады. 40 грамм какао және жарты ас қасық қопсытпа. Жақсылап барлығын араластыру қажет. Жарты ас қасық тұз. Алпыс грамм қант. Егер тәттіні жақсы көрсеңіз, 100 граммға дейін қолдансаңыз болады. Және 180 грамм сары май, ол суық болу қажет. Себебі біз оны қазір ұнмен қолмен араластырамыз. Қолмен араластыру барысында тезірек жасаған дұрыс, себебі сары май еріп кетуі мүмкін. Егер де қамырды алып, қатты қысатын болсаңыз, осылай шығу керек. Бұл біздің болашақ қамырымыз дайын деген сөз. Менде 22 сантиметрлі форма, жан жағына ұн септім және пергаменттік қағаз салдым. Ал біздің ұнымыздың 3-тен 1 бөлігін алып қаламыз, ал ең көп бөлігін форманың ішіне саламыз. Пирогтың формасына келтіреміз. Ол үшін қолмен жасаған ыңғайлы болады. Мен сияқты қолмен жасаңыз, және ол тез. Ал енді сүзбені дайындаймыз. Ол үшін 400 грамм сүзбе, 110 грамм қант, ваниль қанты болса араластырсаңыз да болады, 1 ас қасық, және 3 жұмыртқаны қостым. Барлығын блендердан өткіземіз.